Маусым айының үшінші жексенбісі медицина қызметкерлерінің күні. Қызметіне адал, елге жанашыр дәрігерлер уақытпен санаспай, еңбегін бұлдамай жаһанды жайлаған індетпен күресте аянбай тер төгіп жүр. Мамандардың кәсіби біліктілігінің арқасында пандемия кезеңінде қауіпті дертке шалдыққан науқастардың басым бөлігі құлантаза айықты. Осының бәрі ұлт денсаулығы саласында тер төгіп жүрген дәрігерлердің елеулі еңбегі. Осыған орай бүгін адам жанының арашашысы, ақ желеңді абзал жандарға арнайы құрмет көрсетіліп, еңбектері ерекше еленді. Азаматтардың денсаулығын сақтау үшін жанкешті еңбек етіп жүрген бір топ медицина маманы ведомствоаралық наградалармен марапатталды. 2020 денсаулық сақтау саласы сыналған жыл болды. Жаһанды жайлаған індет өңірді ғана емес, тұтас адамзатты есеңгіретті. Бұл ретте медицина саласы қызметкерлерінің атқарған еңбегі орасан. Қауіпті дертпен бетпе-бет келген кезде ақ халаттылар қалқада қалған жоқ. Күні-түні жарға құлақтары жастыққа тимей, тынымсыз жұмысқа жегіліп, тығырықтан шығар жол іздеп, қауіпті дерттің емін табуға бар білім-біліктерін, күш-жігерлерін салды. Өз бастарын қатерге тіксе де, анттарына адалдық танытты. Облыстық көпбейінді ауруханасының дәрігері, анестезиолог, реанимация Матолога Мұрат Құсмағанбетов қиын кезде алғы шепте болғандардың бірі. Барсаналық ғұмырын осы салаға арнаған ақ желеңді өзі де вирус жұқтырып төсекке таңылыпты. Індет алқымнан алған күндерді әлі де ұмыталар емес. Бүгін ол ерен еңбек үшін еңбек ардагер төсбелгісімен марапатталды. Пандемия өткенде бізге өте қиын жағдай болды. Себебі өздеріңіз білесіз, бәріңізде жаңағы койка орындары тапшы болғандықтан, аурудың өте көп болғандықтан, сондықтан біздің областная больница жаңа қарсы алды сол ауруларды. Сол уақытта, естественно, біздердің основной жұмысымыз кішкене оған қиыстар келді, сондай, бірақ соған қарамай, былтырғы жағдайды енді бүкіл медицина қызметкерлерімен сол уақытта істеген жап-жас біздің фельдшер медсестраларымыз, который бітіріп келгендер медколледжде, солардың арқасында, бүкіл дәрігерлердің сол уақытта арқасында жеңіп шықтық деуге болады былтырғы жағдайды. Ал қала тұрғыны Мәншік Тілеулиеваның медицина саласына еш қатысы жоқ. Алайда оны адам жанның арашасы деп айтса қартық етпейді. Қаһарман әйел соңғы 40 жыл ішінде 100-ден аса қан тапсырып, талай жанға өмір сыйлаған. Қазақстан Республикасының құрметті донор атағына ие Мәншік бүгін денсаулық сақтау саласына қосқан үлесі үшін төсбелгісіне ие болды. Почетный донор Казахстана. 1980 жылдан бастап Қазақстан Республикасының құрметті донорымын. Бұл менің азаматтық борышым деп білем. Бірнеше рет қан тапсырсам да сергек өзімді жайлы сезінем. Бірақ бастысы ол емес. Қан тобым бір науқас үшін сәйкес келіп, құлантаза айығып кетсе, мен үшін сол бақыт. Қазір өңірде 1709 дәрігер мен 6000-нан астам орта буынды медицина мамандары қызмет етеді. Өткен жылы 119 жас маман тартылса, оның 54-і аудандарға жіберілді. Дәрігерлердің ерлігі мемлекет тарапынан лайықты бағалануда. Коронавирус инфекциясымен күреске тікелей қатысқан медицина қызметкерлеріне өткен жылдан бері жалпы сомасы 5,3 миллиард теңге үстемақы төленді. Алайда қатерлі ауру ақ халаттыларды айналып өтпеді. Облыс бойынша 10000-нан астам медицина қызметкері індет жұқтырды. Салдарынан маман тапшылығы сезілді. Дәрі-дәрмек жетіспеді, ауруханалар лық толды. Бұл сынаққа төтеп беру оңайға соққан жоқ. Десе де аптала байлап отбасын көрмеген ақ халаттылар қауымы адам өмірін бәрінен биік қойды. Кәсіби борышын тиісті деңгейде атқарды. Сіздер үшін ерекшелікті жайт болғанымен басқаларға ерен еңбек үлгісі. Қазір сіздер аянбай әр науқастың өмірін сақтап қалудасыздар. Тәулік бойы мереке күні де алдыңғы шепте жүрген барлық медицина қызметкерлеріне шексіз алғыс айтқым келеді. Өңір дәрігерлерінің осындай қиын уақытта басымызға түскен ауыртпалықты жеңе алатынына сенімдімін. Соңғы жылдары отандық медицинада көп нәрсе түбегейлі өзгерді. Бұрын алыс жақын шетелге ағылатын тұрғындарымыз жүрек, құлақ, көз және тағы да басқа ауруларды анықтаумен ота жасауды өзіміздің облысымызда жасауға мүмкіндік алды. Бүгінгі таңда медициналық көмектің қолжетімділігі арттыру мақсатында қомақты қаражат бөлініп, жүйелі жұмыстар атқарылуда. Осылайша алғашқы толқынның сынағынан сабақ алған денсаулық сақтау саласы қауіптің екінші кезеңіне қамдана бастады. Үш ай ішінде 200 орынға шақталған модульді инфекциялық аурухана бой көтерді. Оған қоса 14 денсаулық нысанына күрделі жөндеу жүргізілді. 37 бірлік санитарлық автокөлік сатып алынып, жедел жәрдем көліктері 100-ге дейін ұлғайды. Аудандық ауруханалар жанынан 9 жылжымалы медициналық кешен жұмысын бастады. Дәрі-дәрмек қор әзірленді. ПТР тестілеу құны 2 есе төмендеп, халыққа қолжетімді болды. Дәрігерлердің жалақысы 30%. Орта дәрежелі мамандардың айлығы 20%-ға көбейді.
Өткен жыл медицина қызметкерлері үшін оңайға соқпады. Барлығы күндеме еңбек етті. Өңір бойынша 38 емдеу мекемесінде еңбек ететін дәрігерлер еш демалыссыз жұмыс істеді. Олардың барлығы үлкен құрметке лайық. Әріптестерімді төл мерекемен құттықтаймын. Пандемия уақытында тұрғындар дәрігер мен мейірбикелердің қадірін түсінді. Өткені COVID-19 қызметке атақ пен абыройға қарап жатпады. Қалт еткенді шалып жықты. Осы қиын қыстау кезде сізбен біздің өмірімізге арашашы болып жүрген жандар қандай да болсын марапатқа лайық. Аман болыңыздар. Өткені сіздер бізге ауадай қажетсіздер. Қазір емес, үнемі солай болған, бола бермек. Бұл сұрамарат Талғат Мұратбаев, Айдыс Ағайдолла, Ақжайық телеарнасы.